Жылжымалы екпегі пункты жұмыс басты азаматтар үшін өте тиімді. Бұл біріншіден сіздің уақытыңызды үнемдесе, екіншіден жұмыс кезінде алысқа барудың қажеті жоқ. Бүгін қалалық опера және балет театрының әртістері ғимарат ішінен ашылған пунктке кезекке тұрды. Мүмкіндікті жіберіп алмай екпе ектірді. Мен қуанып жатырмын, осы жерге келіп, өзіміздің жұмыс орнымызға келіп салып жатқанына қуаныштымын. Барлық жерлерде дұрыс қой, әр адамның өзі сол. Ешкімді қинап тұрған жоқ. Қай жерде халық болса, сол жерге барып салып жатыр. Бұл өте дұрыс нәрсе деп ойлаймын. Себебі халыққа өте жағдай жасап жатыр ғой деп ойлаймын негізі. Мына медицина қызметкерлеріне біріншіден үлкен алғысымды айтамын. Біздің уақытымызды алмай жұмыс жайымызға келіп, осылай біздің жағдайымызды жасап, келіп, салып кетіп жатыр. Үлкен рахмет. Әртістер арасында алғашқы болып екпектіргендер қатарында қалалық опера және балет театрының басшысы Майра Мұхамед қызы да болды. Вакцинациялау дерттен қорғанудың жалғыз жол екенін көпке ұғындырды. Мінекей вакцинаны салдырдық. Жаңа басшы опера және балет театрында 201 қызметкер бар дейді. Айтуынша оның 20-сы екпектіруден бас тартыпты. Заманның талабы қазір қоғамдағы ең біздің қызыл талқыда барлығымыз вакцина салдыру үстіндеміз. Бүгінгі күн біздің Шымкенттің опера балет театрының ұжымына біздің медбикелер келіп, міне вакцина салдырып жатырмыз. Енді не айтам, барлығына ем болсын, шипа болсын деген келеді. Қоғамда қазір дүрбігіп, қанқу әңгіме көп. Көбісі әлі сенімде, біреу сенімде болса, біреу сенімсіз. Бәрбір мынау басқа елдерге қарағанда біз әлі арттамыз. Америка болсын, Қытай болсын, Россия болсын, әсіресе Қытай бүгінгі жаңағы хабардан көріп атырмын. Миллиардтаған халық вакцина салдырған, соның ішінде ешқандай қауіпсіздік жағынан ал ауырып жатқан 80 адам ғана больницаға аллергия менен түсіп жатқандар. Соған қарағанда мен ойлайым, вакцинаның ешқандай зияны жоқ. Енді бұл сақтанудың бір түрі. Сондықтан мен ойлайым, қорқпау керек деп. Сіздер бүгін қанша қызметкерлерін салдыру керек, отказ бергендер бар ма ішінде? 20. Бізде енді 200 қызметкеріміз бар. 201 қызметкердің ішінде 20 адам ғана жаңа өз еркімен әзірше ойлану үстінде. Қалғанымыздың бәріміз салдырдық. Театрға нөмірі 14-ші емдеу орталығынан 2 дәрігер мен 4 медбике келіп екпегуде. Жылжымалы пункт қызметкерлері бұдан бөлек мектептер мен балабақшаға барып, сол жердің қызметкерлеріне вакцина салғанын айтуда. Қазіргі таңда 200 адам деп жоспарлап отырмыз. Келгенімізге жарты сағат болды. 20 науқасқа, 20 адамға егу емін жасадық. Ешкімде ешқандай кері әсер байқалған жоқ. Бір аптаның көлемінде біз 14-ші емдеу орталығы осындай жылжымалы пункттарды ұйымдастырып отырмыз. Себебі бұның тиімділігі адамдарды жұмыс орнынан алмау, жұмыс көбінесе мектептерге және қалада орналасқан балабақшаларға шығып, дүйсенбі күннен жұма күнге дейін барлық мектептерді шығып, аралап шықтық. Мұғалімдерге және балабақшаның жұмыс істеушілеріне салып жатырмыз. Айта өтейік, Шымкент қаласында өткен тәулікте COVID инфекциясына қарсы 2756 адам вакцина салдырды. Екпегі жұмыстары сенбі, жексенбі күндері арнайы бекеттерде жалғасып жатыр. Нұрлан Паизов, Владимир Соколов, Нұрланбек Саидов, Нарньюс.